Түркістан өңірі жергілікті ақын, жазушы, журналист Ескермес Жақсымбетұлын жақсы біледі. Есі ағамыздың қаламынан соңғы жылдары Сүйіліш Батыр, Телғожа Батыр, Молда Мұса, Нұртас Оңдасын туралы романдар туындады. Алайда қазіргі кезде Музарт тобының орындауында бүкіл ән тыңдармандарын жалынды жастық шақтың қайталанбас сәтін бейнелейтін әннің шығу тарихын көп адам біле бермейді. 93-94 жылдары, 95 жылдары. Bir gün şirk vardık. Bir neşe enge söz yazdım. 4-5 kambazdır. Sonunda var. Sonun içinde en teori canavan bıftı. Kulağımın kadardı. Öz biri vakra dedi o. Ya. Ber bir de sıntık kuma dedi. Onun tarihi bulay oldu. Ben de dedim, kurdasım, sol keşte ödenip aldı. Onun sebebi, Beksin'e ödemde aldım bir kızına kaçıp, o kızı GMP'ye oku abarganda, Söğür'de birinci kursuda belli karap degen buladıkken, sonday avruğa şaldırıp, kaçıp. Mına avulda dürgün, жаға қашып көрген адам ана қыз өліп болғаны кейін жүріп қалды. Ешкімге үйленбей, ешкімге қарамай. Сол бойынша бәріміз үйленіп біткені кейін де жүріп қалды. Сапызда қызмет істейді. Нархозы бітіріп келген. Бүгінде 70-тен асқан Есағаң бірнеше романдардың авторы, кезінде Республикалық Леніншіл Жас газетінің тілшісі ретінде қызмет еткен Ескермес Жақсымбетұлына зейнетке шыққан соң, зиялы қауым өкілдерінен сүбелі жанрға қалам тербеу жөнінде сұраныс түседі. Алайда қалам құдіреті мен жауапкершілігін жан тәнімен сезінетін шығармашылық иесіне мұндай ауыр жүкті көтеру оңайға түскен жоқ. Кітапхананы пайдаландым. Қай кітапханадан таптыңыз? Ауылдардың кітапханасы, ауылдардың кітапханасы текст іздей бердім. Түсіндіңіз бе, Сүйінші Батыр қай ханның уақытысында өмір сүрді? Сол ханның басынан өткен жағдай, сол тарихи жағдай, яғни біздің Сүйінші Батырдың басынан өткен жағдай болды. Ханның әскері, әскерін басқарған адам. Son kısmetsiz koyup başlayınca asker bastı boğana gün. Yine sonradan canağa kan tabukası buldu mu? So kanın ömür bayanı odan gelin ki o kısı kaçıp boğana gün. Yesim kan, kan esim. Еңселі болды есім қан. Соның өмір баяны ол кезде Сүйінші Батыр қартайын қарап қалады дағы ақылдық кеңесші болады. Ал ана бұрынғы ханның уақытында әскер басы болған. Мыңдық басы. Сондай жүздіктен басылған ғой. Мен осы район болды. Одан кейін Телғожа Батыр жөнінде қалай бастадыңыз? Телғожа Батыр жөнінде мен бір документім бар алдан алдым. Бұлар әбден зерттеген екен. Ал үкімет Тасболат. Тасболат, сосын тағы бір ағасы бар мейді саңыл. Сол барлығы зерттеп, жазып, кітап шығарып, сөйтіп қойған екен, ол жеңіл болды. Өйткені Мұраттың қолындағы документтерді алдым да жаза бердім. Ал енді Молда Мұса туралы мәліметтерді қайдан таптыңыз? Молда Мұса туралы. Молда Мұса өзіміздің Қаншақлебет Мұрат. Мына оңтүстік Қазақстаннан шығарды ғой. Көп кітабына. Соның ішінде 72-ші томында Молда Мұса деген бір кітап тұр.
Энциклопедияның ішінде ме? Қайдан таптыңыз? Жоқ, кәдімгі кітапханаға, оңтүстік Қазақстанның кітапханасы деп, соның тарихы деп кітап шығарды ғой. Қаншама тарихи оқиғалардың табиғи сахнасына айналған Созақ өңірінің жайын көзі қарақты оқырман жақсы біледі. Ескермес Жақсымбетұлының тарихи құжаттарға негізделген романдары кітап сүйер қауымның сиреуіне орай рухани жаңғыру аясында сахналық қойылымдарға бейнефильмдер түсіруге сұранып ақ тұр. Ол келешектің ісі. Ескендір Ертай, Медет Пірәлі, Тұран Түркістан.